Қайырлы күн. Менің есімім Алмас. Асқар есімді ағам бір ай бұрын емханаға асқазан ауырып түскен еді. Әлі де шығар емес. Алмас, адам болған соң бәріміз де сырқаттанамыз. Бұл қалыпты жағдай деп ойламайсыз ба? Түсінесіздер ме? Менің Асқар ағам жай адам емес. Ол беделді фирма директоры. Яғни өте ауқатты адам. Осыны естіген дәрігерлер оған науқас ретінде емес, ақша тауып көз ретінде қарап, жоқ ем-домдарды әдейі жазып жүргенге ұқсайды. Ал сіз бұған кәміл сенімдісіз бе? Айтарлықтай айғақтар жоқ. Бірақ та ағамның сол емханада ұзақ уақыт бойы сырқатынан айықпай жатқанға бір гәп барына сенімдімін. Осы істі ашып берулеріңізді өз атымнан және ең бастысы ағамның атынан өтініп сұраймын. Сөздеріңіздің жаны бар. Бізге келгеніңіз жөн болған екен. Ал Анар, сізге білек сыбана кірісейік. Жандос Омарұлы, білесіз бе, бұл өте күдікті айыптаулар. Естімеген елде көп. Дәрігерлердің жалақысын тағы өзің білесің. Енді ақша деген әр кезде де жетіспейді ғой. Ал Гиппократқа берген антын бұзу дәрігерлер үшін жат қылық емес пе? Онымен қоса ағасының жасы да келген кісі. Қазір қарттар түгілі жастардың өздері де аурушан келеді. Бара туралы түрлі оқиғаларды естіп те жатамыз, көріп те жатамыз. Бірақ та мұндайды бірінші рет көріп отырмын. Оның үстіне Алмастың қолында айғақтар да жоқ, дәлелдер де жоқ. Сөзінің жаны бар, Анар. Дегенмен де, бізден көмек сұрап келген адамдарға қол үшін созуға тиіспіз. Егер Алмас Мырзаның айыптаулары бос болса, оған айғақ құжаттар табумен айналысайық. Не болса да, періште алтын көрсе жолдан таяр деген сөз бар. Ол нұсқанда тексеру қажет. Иә. Сонымен ендігі жоспарымыз қандай? Маған емханаға жату керек боп тұр. Алмастың ағасы жатқан жерге ме? Иә, өтірік ауру болып, денсаулығымды тексертіп, дәрігерлерді өзім тексеруім керек. Ал мен ше? Ал сен менен жаңалықтарды күт. Өзім қоңырау шалып, бәрінен хабардар етем. Жарайды онда. Ісіңізге сәттілік. Мен Алмастың ағасы жатқан емхананың ішіндегі бар мән-жайды жан-жақты бақылап отыру үшін өтірік науқас болып жатып, алаяқ дәрігерді әшкерелеу операциясына көштім. Айнаш, сен өз солаңнан әлгі биполатада жатқан науқасымызға, өтірік науқасқа бір ауру жас бере сал, жарай ма? Бұл деген шытырлаған ақша. Мақсат айтжаным, бұл дәрігерлік этикаға жат. Қылмыс қой, мен олай істей алмаймын. Айнаш жан, бастығың айтқан істе, мұны ешкім білмейді. Дәрігерлердің осы әңгімелерін түсірген бейнебаян мен
көп ұзамай бас дәрігерге кіріп, айғақтарды көрсетуге бел будым. Я кіріңіз. Мақсат Айтжанұлы, сіздің сұраққа толы көздеріңізге қарағанда мені кім және қайдан келді деп отырған боларсыз? Отырыңыз. Олай болса, сөздің ашығына көшейік. Менің аты жөнім Жандос Омарұлы Серіков. Мен істің сотқа жетпей ашылуына қызмет көрсететін орыннан. Сіздің қаншалықты жағдайыңыз қиын болар екенін өзіңіз де сезіп отырған шығарсыз, бас дәрігер. Өзің оңбай ұсталғанын сезген бас дәрігер ешкімге айтпауын өтініп, артынша барлығын жайып салды. Сен өз солаңнан әлгі биполатада жатқан науқасыңызға, өтірік науқасқа бір ауру жас бере салды, жарай ма? Бұл деген шытырлаған ақша. Мақсат Айтжанұлы, бұл дәрігерлік этикаға жат қылмыс қой, мен өз салмаймын. Айнашжан, бастығың айтқан істе, мұны ешкім білмейді. Кезінде Гиппократ атамызға ант бергенде, сол антқа қарама-қайшы болса да мен сізге ашығын айтайын. Гиппократ атаңызға берген антыңыз рас болса, жағдай қиындамай тұрғанда... барлығын мойындағаныңыз дұрыс. Бұлай ғой, біздің емханада тек қарапайым халық емес. Сонымен қатар белді азаматтарды, белді шенеунік, тағы басқа, бұлайша айтқанда менің VIP науқастарым. VIP науқастарыңыздың ақшаларынан көзіңізді шел басқанға ұқсайды. Әрине, сырт көзге солай көрінуі мүмкін, бірақ олай деген өлмеңіз. Ал мына бейне баяндағы жазба мен сізің сөздеріңізбен еш жанаспайтынын өзіңізде біліп отырсыз ғой. Және Асқар Қайратұлы. Мақсат Айтжанұлы, фирма басшысы Асқар Қайратұлының есімін естігенде қатты таң қалды. Тоқтаңыз, Жандос Мырза. Асқар Қайратұлының мына айтылған жазбаға мүлде қатысы жоқ. Түсінбедім. Анықтап айтыңызшы. Қатысы жоқ дегенде бұлай ғой. Ол кісі бұнда тегін емес, ақылы жатыр. А бұнда жатқанда ол кісінің денсаулығына келе зиян жоқ, керісінше. Барлық жағдай жасалынған. Ал ұзағырақ жатуына байланысты Асқар Қайратұлымен өзара келіскенбіз. Келісіп алғанбыз дегенді қалай түсінуге болады? Жандос Мырза, сіз мен қарапайым жандармыз. Күнделікті күйбең тіршілікпен адал наныңызды тауып жүрген жандармыз ғой, дұрыс па? Ал Асқар Қайратұлы, білдей бір фирманың басшысы, ауқатты. Ауқатты болса да мәселелері олардың бізден де асып тасып жатыр. Жарайды, сөздің қысқасы, фирма басшысы өз мақсатымен осы менің емханамда ұзағырақ жатуына өтінген болатын. Ал сенбесеңіз, өзінен сұраңыз. О жағынан қам жемеңіз. Асқар Қайратұлынан да міндетті түрде жауап алатын боламыз. Сау болыңыз. Алло? Қайырлы күн, Анар. Қайырлы күн, Жандос Омарұлы. Біздің бас күдіктіміз дәрігерден жауап ала алдыңыз ба? Алуын алдым ғой. Алмас Мырза бас дәрігерден бекер күдіктеніпті. Сонда қалай? Ал науқастың ұзақ жатқанын қалай түсіндірді? Олар өздері келісіп алыпты. Дәрігердің сөзін айтуынша, Асқар Қайратұлын өздері растады.
Бұл жайында Алмас Мырзаға өзіңіз баяндаған дұрыс болар. Түсінікті. Онда агенттікте кездескенше. Кездескен, Жанар. Алмас мырза, жағдай былай. Сіз бас дәрігерден бекер күдіктеніпсіз. Асқар ағаңыз емханада ұзақ жатуға өтініш жасап, өз ара келісіп алды. Ал ағам, дәрігер сөзін растады ма? Толықтай растады. Жарайт, растады делік. Жақында ағама кіргенімде түрі сұрланып, қан қысымы көтеріліп кетіпті. Бұны қалай түсінуге болады? Экономикалық тұрақсыздық кезінде салық органдарына жүктелер жауапкершілігі арта түспек. Бұл туралы Шымкентте өткен мүше елдердің салық қызметі басшылары. Аға, қайырлы күн. Қалыңыз қалай? Білмеймін. Бір түрлі мазам болмай тұрған. Не болды тағы да? Ас қазаныңыз ба? Бағаны дәрігер кеп көріп кеткен. Қан қысымыз жоғары деп дәрігер кеткен болады. Ту, аға. Мұныңыз енді жарамас, шыдамында шегі бар ғой. Өтінем, сізді басқа емханаға қаратайықшы. Неге сонша бұл жерге жабысып қалғаныңызды түсінсем бұйырмасын? Сабыр ете алмас. Қан қысымы болу менің жасымда қалыпты дүние, біле білсең. Әлгі дәрігер сымағыңыз, ажалыңыздан бұрын сізге көр қазып жүрген неге көрмейсіз, аға? Уайымдама, бауырым. Маған көр қазып жатқан ешкім жоқ. Мен жақсы білікті мамандардың қолындамын. Бәрі де оңалады әлі. Дәрігер, дәрігер. Дәрігерің құрып кеткір. Алмас мырзаның осы айтқан сөздерінен кейін Асқар Қайратұлын тағы бақылауға алып, оның палатасына жасырын орнатылған бейне бақылау камерасынан Асқар Қайратұлына Алмас мырзадан басқа оның жақында ғана үйленген жас келіншегінің де келгенін көрдік. Сәлем, жаным. Менің Постанбайымның қалы қалай? Жадыра. Мен Постанбай деп атама деген қашан саған? Біреуі сүйет емес бос жасқа келді. Туф, қойшы тиме дейді түйе дейтпей. Постанбай десем несі бар екен? Өз Постанбайымды еркелете алмайын ба сонда? Саған дау жоқ екен. Жас келіншек алдың енді өзіңнен көрдігіңге отырмай дейсің жадыра? Қойшы жаным, сен өзіңді кәрім деп санайсың ба? Олай ойласаң қателесесің. Сен әлі сондай жассың. Бол жарайды, солайық болсын. Жаным, қарашы мен саған не алып келгенімді. Осы сәтте жадыра сөмкесінен бір тал қызыл алма алып шықты. Сенің сүйікті алмаң. Күніне бір талдан алып келгенді сенің көрдім жадыра. Қане көп сөзді қойып, мен көзімше алманы жеп қоя ғой. Әдем алма екен. Мүмкін бөліп жеміз? Жоқ-жоқ, саған арнап алып келдім. Жақсы, әдем екен. Дәмді. Ұнайды ма? Дәмдігін? Бөліп жүрміз әлі? Жоқ-жоқ. Саған арнап алып келген ғой. Анар,
Қазір ғана Асқар Қайратұлының әйелі келіп кетті. Қалай қарай кеткенін сырттан байқа. Қазір мен шығам. Ұқтым, жарайды. Аурухана алдында көлікте отырған көмекші Манар, әйелінің ауруханадан шығып бейтаныс жас жігіттің көлігіне қарай бет алғанын байқады. Затын бір көріністің куәгер болдым. Янар. Біздің іске қатысты бірденге таптың ба? Асқар Қайратұлының әйелі Жадыра ханым өзі мінген көлік емес, басқа көлікке мініп кетті. Ауқатты адамның әйелі болғандықтан өз қауіпсіздігі үшін басқа көлік таңдаған шығар. О баста мен де осылай ойлағанмын. Алайда оның жүргізушіге деген ықыласы жайғына жұмыс берушінің ықыласы сияқты болмады. Ерекше жайдары амандасқаны олардың араларында бірдеңе барын көрсетеді. Нені мензеп тұрғаныңды енді түсінгендеймін, Анар. Асқар Қайратұлының кенеттен қан қысымының көтерілуіне Жадыра ханымның қатысы бар сияқты. Әрине бұл жайғана болжам, алайда біз оны қатаң бақылауға алып, әбден тексеруіміз керек. Янар, Жадыраны бүгіннен бастап бақылауға алайық. Сөйтейік. Сөйтейік. Осыдан кейін біз Асқар Қайратұлының жары Жадыра ханымды жіті бақылауға алдық. Және Асқар Қайратұлының қан қысымы Жадыра ханым келген күндері ғана көтерілетінін байқап, көп замай ғаптың бәрі ханымның әкеп жүрген алмасында деп болжамдадық. Құрметті Алмас мырза, Мақсат Айтжанұлы. Біз істі сотқа жеткізбей, ашу жұмысын бастаймыз. Мен Жандос Омарұлы боламын. Ал мен Анар Мәжитқызымын. Біз сіздердің араларыңыздағы қайшылықтарды шешуде делдалмыз. Біздің ең басты мақсатымыз екі жақтың да мүддесін қанағаттандыратын шешім қабылдап, мәмілеге келтіру болып табылады. Ал мәмілеге келтіру процесі бірнеше кезеңнен тұрады. Сол келген мәміледен екі жақ өзіне не алғысы келеді? Ең бірінші соны анықтаймыз. Содан соң қайшылықтың туу себебін кімнеден көретінін анықтау болып табылады. Ал одан кейін екі жақты қанағаттандыратын мәміле түрін табамыз. Мәміленің ең оңтайлы түрі екі жақты келісім шарттың негізі ретінде алынады және сіздер бұған қол қоясыздар. Сіздерге барлығы түсінікті ме? Алмас мырза, бірінші сізден бастасақ па деп отырмыз. Баршаларыңызға қайырлы күн. Мені ең бастысы мазалайтын дүние, Мақсат Айтжанұлы өз дәрігерлік борышын адал орындаудың орнына, менің Асқар ағамның мансабын өз мүддесіне пайдаланып жүрген неге мойындамайды? Тоқтаңыз, Алмас мырза. Алтын көрсе періште жолдан таяды деген рас, бірақ сіз тым артық кетіп отырған сияқтысыз. Сонда өзіңізді
судан таза сүттен ақпын дегіңіз келіп отыр ма? Айнаш, сен өз солаңнан әлгі биполатада жатқан науқасымызға, өтірік науқасқа бір ауру жас бере сал, жарай ма? Бұл деген шытырлаған ақша. Мақсат Айтжанұлы, бұл дәрігерлік этикаға жат қылмыс қой. Мен олай істей алмаймын. Айнаш жан, бастығың айтқан істе. Мұны ешкім білмейді. Алмас мырза, сіздің ағаңыз Асқар Қайратұлы мен бас дәрігер өзара келісіп алғаны жайында біз істің басында айтқан болатынбыз. Және ағаңыздың денсаулығының күрт нашарлауына бас дәрігердің еш қатысы жоқ. Ал қан қысымының кенеттен көтеріле беруін қалай түсінуге болады? Иә, соңғы кездері Асқар Қайратұлының қан қысымы кенеттен көтерілгенін бәріміз білеміз. Барлық ем-домды жасадық, бірақ нәтиже болмады. Мақсат Айтжанұлы, сіздің ем-домдарыңыздан түк нәтиже шықпай жүргенің бір ғана себебі бар. Ол қандай себеп? Маған түсіндіріп айтыңыздар. Біз бұл істі жүргізу барысында Асқар Қайратұлына Алмас мырзадан басқа Жадыра есімді ханымның келген емханада орнатылған жасырын бейне бақылау камералары арқылы анықтадық. Мен қазір кім туралы айтып отырғанымды Алмас мырза сіз жақсы түсінетін шығарсыз. Иә. Ол ағамның жақында үйленген әйелі. Түк түсінсем бұйырмасын. Сонда Жадыра жеңгемнің ағамның қан қысымының көтерілуіне қандай да бір қатысы болғаны ма? Алмас мырза, біз басында Жадыра ханымды күдіктілер қатарына қоспаған едік. Жадыра ханымның емханаға келгенде бір көлікпен келіп, кетеріне мүлдем басқа көлікпен кетуі біздің ойымызға күдік туғызды. Жеңгем фирма басшысының әйелі. Өзінің сақтығы үшін солай жүруіне мәжбүр. Басында біз де бұл нұсқаны қарастырған болатынбыз. Алайда біз жинаған мәліметтерге жүгінсек, сіздің жеңгеңіз бен жүргізуші арасындағы қарым-қатынас ерекше деп айтсам болады. Ашығын айтқанда, бейтаныс көліктің жүргізушісі сіздің жеңгеңіздің көңілдесі болып шықты. Бұл ашы болса да шындық. Ал ағаңыздың қан қысымының кенеттен жоғарылауына келетін болсақ, сіз Жадыра ханымның фармацевт болып жұмыс істегенін біліп пе едіңіз? Ол ағамның өмірінде аяқ асты пайда болды. Оның қайдан келгенін, кім болып істегенін мүлдем бейхабармыз. Біз Асқар Қайратұлының палатасына жасырын түрде бейне бақылау камераларын орнатып қойғанбыз. Және ағаңыздың қан қысымының көтерілуі жеңгеңіздің келген күндерімен сәйкес келетінін байқадық. Сол себептен біз жеңгеңізді бақылауға алуды жөн көрдік. Бақылау барысында сіздің жеңгеңіз ағаңызға тек бір ғана дана алма әкелетіні бізде күдік туғызды. Сол себептен біз ол әкелген алманы басқа алмамен алмастыруды жөн көрдік. Иә. Қас. Содан?
Содан біз алман алып, сараптама зертханасына жібердік. Сараптама нәтижесі бойынша алма құрамынан қан қысымының көтеретін элементтің бар екені анықталды. Ағаңыз Асқардың емханада жатып ағзасын уландырғанына мына бас дәрігер Мақсат Айтжанұлы емес, сіздің жаңа жеңгеніз Жадыра ханымның мүддесіне қажет болғанын енді түсінген боларсыз. Мақсат Айтжанұлы, сізді айыпсыз жазылағаным үшін кешірім сұраймын. Сіздің емханаңызда ағамның ұзақ уақыт бойы жазылмай жатқанына қатты ашуға беріліп, не ойлап, не қоярымды білмедім. Сіз ісіңіздің нағыз маман екеніңізге енді көзім жетті. Оқас жоқ, Алмас мырза. Аққа құдай жақ деген ең бастысы мына істің басы ашылды, сол маңызды. Дұрыс айтасыз, Мақсат Айтжанұлы. Әй, жеңгемнің нағыз сұр жыланның өзі болып шығатын кім білген? Жас ерекшеліктеріне қарамай, ағама неге сонша жабысты десем, көздегені ағамның байлығы екен ғой. Енді Жадыраның сазайын тарттырмасам, Алмас деген атым өшсін. Алмас мырза, сабыр сақтаңыз. Алмас мырза, Жадыра ханым жай ғана фармацевт емес. Ол сіздің ағаңыз сияқты қалталы азаматтарды өзінің жастығымен, әдемі бет әлпетімен айналдыра алатын тіс қаққан алаяқ екен, ұмытпаңыз. Дегенмен де, уайымдамаңыз. Біз Жадыра ханымға қатысты бар жиған айғақтарымызды тиісті орындарға табыстадық. Сіздерге рахмет. Мойнымнан бір жүк түскендей болды ғой. Сізге рахмет, Мақсат Айтжанұлы. Сіз бізден ештеңені де жасырмай, осы істі ашуда өз септігіңізді әбден тигіздіңіз. Оқасы жоқ. Егер сырқаттанып қалып жатсаңыздар, менің ауруханымның есігі сіздер үшін әрқашан ашық. Ниетіңізге рахмет. Менің Асқар ағамның абыройына кір келтірмей, ең бастысы аналаяқтан сақтап қалғандарыңыз үшін сіздерге айтар алғысым шексіз. Рахмет үлкен сіздерге. Бұл біздің жұмысымыз. Өз бауырының өміріне шынайы жан ашқан жандар бұл заманда жоқтың қасы. Осы бетіңізден қайтпаңыз, Алмас мырза. Қандай да бір қиындықтар туып жатса, қайда хабарласу керектігін білесіздер. Осымен істі жабық деп жариялаймыз. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар. Сау болыңыз. Сау болыңыздар. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Жандос Омарұлы, алмадан дәм татыңыз. Менен құтыла алмай жүргеніне саумысын? Сіз ауруханадан жаңа ғана шықтыңыз ғой. Ал дәрігердің айту бойынша күніне бір алма жеп отырсаңыз, денсаулығыңыз мықты болады. Менің денсаулығым онсыз да мықты. Көңіліне рахмет, Анар. Анар, анализіме қарашы міне. Қан, жүрек, барлығы бір қалыпты. Әлі 100 жасайым десеңші? Жоқ, 200 жасайым. Айтқаныңыз келсін. Рахмет.